Абоненттік номер босыңыз. Абонент жауабын күтіңіз. Немесе кейінірек хабарласыңыз. Абонентке доставить. Пожалуйста, дождитесь ответа или перезвоните в полицию. The call person not reached. Please try again or call later. Ассалаумағалейкум, салтын сақтаған, атын баптаған, батырын туған, белін буған Алаш елі. Бүгін біз Алатаудың аясында, Самал желдің саясында 100-ден аса елге ақпарат тарататын Қазақ ТВ арнасы арқылы байланыс аясынан тыс жерде атты танымдық реалити шоумызды бастаймыз. Армысыздар, қара сөздің қадірін білетін көк жәшіктен бізді күтіп жүретін көзі қарақты көрермен. Ұлттық өнер, салт дәстүр, әдет, ғұрып, ата, кәсіп, ауыл тіршілігі мен дала философиясынан хабар беретін бұл жоба бүгін өз мәресіне жетпек. Сіздермен бірге әдеттегідей мен Олжас Әлжанов, әріптесім Алма Алишева. Арнамыздан алыстамаңыздар. Please try again or call later. Осы жоба бойы бір күйізде жаттық, тұрдық, келіспеушіліктер болды. Иә, бірақ иә. Түсінбей жүрдік бір-бірімізді кей жерде. Артық әңгімелер кетті. Мысалы, алдыңғы бағдарламада Ерзат екеуміз бір сөзге келіп қалдық. Шапалақпен деген емес. Жігіттер, бол. Жігіттер, тыныш. Кешірім сұраймын, не болса да. Иә. Кемшіліктер болса, бір артық кеткендеріміз болса. Өйткені біз уже бауыр басып қалған адамбыз. Сондықтан бауыр болайық, ертең күні Алла қаласа қалаға барған кезде бір-бірімізге қонақ болып келеміз, жекжат болып араласамыз деген ойдамыз. Сондықтан аман болайық жігіттер. Не істейсіңдер қалаға барған кезде? Мен сән салонға барам. Моншаға барам. Киім сатып алам жана. Саусағыңа не болды сенің? Қарашағы барам ба? Нағырсana саусағың. Қараңғы. Өп күткен ба? Мына ара емес, басқа бір нәрсе шаққан сияқты ғой. Шын айтсам, мен өте қуанып жатырмын, себебі үйге барам, восстановиться ету керек та. Бірақ та қимастық бар да, себебі менде жаңа достарым бар. Мен осы бағдарламада ешкіммен ұрысқан жоқпын. Көрдіңдер ма? Себебі мен ешкіммен ұрсамаймын, сондай адамым да. Міне, осылай араласа берейік. Денис, как у тебя ощущения? Өте жақсы, мен өте ризамын осы жобаға, өте ризамын. Сейчас настроения нету, потому что уже пролетели эти программы очень быстро. У меня появилось плюс 12 подписчиков, да? Какой-то плюс, да? Ну вы кайфные, ребят, и от вас можно многому чему научиться. Вот, допустим, Кабдол, блин, я сейчас хочу прям, приеду домой, запишусь на домбру, буду играть, қазақша сөйлем, ән айтам. Мен мынандай сезім жалпы бірінші болып тұр андай. Қуаныш пен қимастық андай бірге болып тұр да менде. Қатты қимай тұрмын да, ана жерден кеткім келіп тұрған жоқ. Мына қазақ үй, енді қалаға барғанда қайтадан тас үйдің ішіне кіреміз да. Қазір киіз өзіміз салған үйдің ішінде әдемі көрпе төсектеріміз бар, сандығымыз, көрпешелеріміз бар. Керемет демаласың да, енді тас үйге барған кезде біраз үйрену керек болады 2-3 күн. Соны қимаймын, жанындағы. Бірақ бұл қанша қазақ үй болғанмен ортаны қимастыққа бөлейтін ол адамдар ғой, мысалы. Кез келген ортаны жандыратын адамдар, достар. Біріншіден сендерді қимаймын да. Енді қалаға барған соң араласып тұрамыз ғой. Бірақ бұрынғыдай сайыспаймыз. Бірге таңертең тұрып, самаурын қайнатпаймыз. Сонда ғой. Өзіміздің жасаған қазан ошақтарға қыздардың тамақтарын жемейміз. Үйтіп атпенен магазинге бармаймыз. Братан, ты чё? Мы же к тебе в студию приедем, брат, не переживай. Но без самовара только, братан. Ничего, печку там поставить. Илай как всегда, Илай как всегда. Действительно, у него жүрегі нәзік, қараш, иә? Болды, Ашық просто ол. Осы сәт бақытты болып тұр да, енді сол бақытты сәтіңді қимайсың. Не істейсің, өмір болған соң сондай болады. Жалпы менің өмірлік тарихымда үлкен әріптермен қалады да осы күн. Соңғы сендерге рахмет айтамын. Жалғыз сенде емес, бәрімізде қалады сөйтіп Ерзат.
достығымыз ажырамасын. Осыдан кейін ары қарай достығымыз жарасып, бір-біріміздің қуанышымызда да, қайғымызда да бірге болып жүрейік. Тойларыңа шақыруды ұмытпаңдар деп қойсын. Серьезно айтамын, менің құдай қаласа үйленген кезде сен бетін ашасың. Ну, пайдаланады. Пайдаланып жатқан жоқпын, бірақ действительно осы бәріміз өзіміз жасаймыз. Қонақ ретінде шақыруға болады. Сен бет ашасың. Сен бет ашасың, бірақ тойда қонақ боласың. Қабдол бәріміздің әйеліміздің бетін ашып тұрған болды ғой. Болды. Мен осы жерге келмес бұрын осы қызым туылды. Және де Көрген жоқсың. сендерді қимай тұрмын, бірақ өз қызымды былай алып деп құшақталып ұйықтағым келеді. Біздер ойлайтын едік қой, телефонсыз ешқандай өмір қызық емес деп. Былай негізі қызық екенін енді түсініп отырмық қой. Жігіттер онда жиналсақ, қыздарға барып көмектесейік. Дайындап қойған бір киілмеген бір киімдерің бар ма еді кешкі марапаттау рәсіміне? Ондай жоқ. У меня чистых вещей вообще не осталось. Ни носков, ничего. Менде бір киім бар әйтеуір дайындап қойған. Қыздар, мен жүрегім қуанып отыр, бір жағынан ауырып отыр. Иә. Екеуі бүйтіп байланысып Байланысып тұр, иә. Иә, бүйтем де қуанам, қалаға барам деймін де, сендерге қараймын да. То деймін ондай бір. Құрсын басқа бір қалаға кетіп бартқан жоқпыз ғой. Жаңағыдай. Алматыда көрсейік. Мен шын айтайыншы, мен мына жерді емес, мен достарды қимаймын. Иә. Және әкімшілік тобын қимаймын. Иә. Өйткені ауылмен ғой әрине, бірақ мына жақта күй жоқ. Иә. Мен Астанаға барам. Анама. Мынау Дейді? Қайда барасың? Астанаға. Мен де Астанаға отырмын. Екеуміз бірге кетеміз Астанаға. Жаңадан бір қыз кіріп кеткен ба, қазақша сөйлейтін. жуылмаған киімдер былай. 3 күн жуатын сияқтысың. Біздің неміз неменеді, иә. Лай. Машинкамыз атылатын шығар. Шок бұл. Балшық, лай. Қанша қырылысып, ұрыссақ та аяғында дос болып, достықпен шешіп, бірлікте болғанымыз ең күштісі. Девочки, вот интересно, а кім жеңеді? Сол маған да қызық. Кешке концерт болады дейді ғой қыздар. Иә. Менде мынандай көйлек бар. Мен кисем бола ма? Ана қара кепкадағы толқын деген. Тағы ұрысып жүрмеймін екен. Ашық-шашық деп. А я вот это Диана. Шынымен сендер бәрілерін көйлек киінде барсың. Мен бір-ақ көйлек алып келдім. Не алып келдің? Мынандай ашық. Вау, күшті екен. Мен сол баяғы бір штук Вечерний. И вот это тоже красивая, да? Сен көйлек алып келдің ба? бір штук көйлегімді киемін сол. Мен әкелмедім ғой, сол бір штук деді. Көйлек береміз ба? Бұл Гүлмираны киіндірейік та? Қойшы, Көйлек кидірейік. сендер нелеріңе көміп келдің ғой, ана қазақша, нені бәрін істедің, енді соған өзің киім қойшы. Қазақша киінгені енді бар ғой. Соғанға шейін көндім әні. Негізі бар ғой, бұл бағдарлама тәрбиелік мәні көп екен, иә? Иә, бізді тәрбиелеп шықты, шыны керек, қыздар айтайыншы. Бірінші күн келген аянымен, қазіргі аянымен жер мен көктей. Мә, қыздар, тұрайық. Ең соңғы демалып қалайықшы. Иә, алтыбақанды теуіп қалайықшы. Атқа мінемін. Давайте последний день проведем на природе, посидим. Бізге сотканы қашан береді екен? Айтпақшы, телефонда қашан келіп береді екен? Иә, суретке түсу керек. Телефон керек. Все, болды ғой, конкурс Сол ғой, жоқ қой. бітті ғой. О, қалайсың Гүлмира? Жақсы өзің. Дерзко. Мен атқа мінем. Что шло? Атқа көмектесші қабдол. Мен айтып қойдым жаңа. қалайсыңдар? Тұрдыңдар ма? Гүлмира, привет. Гүлмира. Маған көмектесші, мен мінем. Давай я помогу, мы тоже хотели Мен покататься. мінем, айттым ғой. Кел, жеңіс. Давай. Ты умеешь? Күшін. Мына шыбындар Атқа келіп. мінесің ба сен? Иә, мінем. А? Мінгізді жүрші. Я сейчас это развяжу. Ты готовься. Дайынсың ба? Дайын. Все, можешь идти. Давай. Кет. А Гүлмираны қарасаң, Гүлмираны. Қасына. Жігіттер, қыздар, не істесек болады? Қазір сайыс жоқ. Алтыбақан деп кетпіз ғой, бәріміз бар. Бөлек барып теттік қой. Әндетіп теппейміз ғой.
алғашқы махаббат жүректі тербейді мәңгілік бақ құсым қоштасқым келмейді қоштасқым келмейді алғашқы махаббат жүректі тербейді мәңгілік бақ құсым қоштасқым келмейді қоштасқым келмейді болсақ та бұрын соң алыс болайық жақыннан таныс әуен бер қалып бірге ортада билік барыс вальс билеңдер қызы секілді бейнең көңілдің көңілді күйде қаттырақ айтсайшы мәңгіге саласың бақытты сәтімді мені Nasıllar senin қолыңнан нәзік белім кәнеге фотоға түсірші бақытты сәтімді мені аралап талай жердің дәмін таттым қосалып айдың көліде дабылы қақтым гәкку гәгәгәгәй айта алмай гәккуімді ешбір адам маймаңдап қоңыр қаздай дабылы қақтым гәкку гәгәгәгәй гәкку гәй гәкку гәкку гәгәгәгәкку гәгәгәй гәгәгәгәгой гәгәгәй гәкку гәй гәкку гәй гәкку гәгәгәй гәкку гәгәгәй гәкку гәкку гәгәгәгәй гәкку гәй гәкку гәгәгәй гәкку гәй гәкку гәй гәкку гәй гәкку гәй Жүріп шықтым белеске, белес жақын емес пе? Осы отырған отырыс бір ғанибет емес пе? Жүріп шықтым белеске, белес жақын емес пе? Осы отырған отырыс бір ғанибет емес пе? Қыздар, жігіттер, ассалаумағалейкум. Ал, қош келдіңіздер. Қандай әдемі көрініс. Әдемі әндетіп жатырсыздар, көңіл күйлеріңіз керемет. Бүгін енді соңғы бағдарлама, әдеттегідей тапсырма болмайды. Бүгін Олжас екеуміз сіздермен әңгімелесіп, сырласқымыз келеді. Қарсы болмасаңыздар, емін еркін отырып, әңгіме дүкен құрайық. Ендеше күннің астында отырмай, киіз үйге кіріп, асықпай, салқында отырып әңгімелесейікші. Жақсы, онда жүріңіздер. Құрметті қатысушылар, бүгін жобаның соңғы күні бір-бірлеріңізге бауыр басып қалғандарыңыз соншалық жүздеріңізден қимастық сезіліп тұр, негізі. Иә, дұрыс айтасың, Олжас. Сондай-ақ осы жоба аясында қыз-жігіттеріміз өмірлік тәжірибе жинап, ой түйді, солай ғой? Біздің жоба сіздерге не берді жалпы? Не үйрендіңіздер? Мен бұл жобаға расымен де бір демалу үшін, тынығу үшін келдім. Бірақ алдымда не күтіп тұрған мен білмедім. Мен бұған дайын болған жоқпын. Расымен де ешқашан қолыма алып көрмеген дүниелерді алып, үйренбеген, жасап көрмеген нәрселерді жасап көрдім. Осы жерде мен еш өкінбеймін. Расымен де осындай бағдарламалар өте көп болса екен. Қазақи дәстүрлерінде көбінесе теледидардан көреміз, жаңағыдай оқып, естіп жатамыз. Қолмен ешқайсымыз істеп көрген жоқпыз, шыны керек. Бәріміз ауыз екі ғана білеміз. Мына бағдарламада соның барын қолмен істеп, өзіміз көріп, біліп, ол бізге өте бір үлкен бір тәжірибе болды, шынымен де. Өткен бағдарламада Жанбота екеуің сөзге келіспей қалдыңдар. Иә.
негізінде татуласып үлгердіңдер ме? Әрине. Қоштасқанда қалай, дос болып қоштасасыздар ма әлде қалай? Қараңыз, ол жерде бір түсініспеушілік, ол жерде ойын басталып кетті бізде. Негізінде қыздар арасында ойын басталды да, аяғында мен де ойынды жалғастырып келдім. Жанбота кішкене ол кезде өзінің мінезін ұстай алмай қалды да, ол басқалай өзіне қабылдап қалды. Өзіне қабылдап қалды. Ал негізі ол ойын ретінде болған. Жұмыс істеп жатқан кезде расымен де бір-бірімізге шынымен де қарсылас екенбіз. Ойын аяқталады ғой, тапсырманың уақыты аяқталғаннан кейін бір-бірімізбен кәдімгідей бұрынғыдай татуласып намысқа тырысып дейді ғой, ана қызбыз ғой, бәрібір қанда бар ғой. Соны түсіндік. Бір-бірімізден кешірім сұраймыз, камерасыз ақ ол керек емес. Біз камераға ойнамадық. Камерада шешіп алдық өзімізбен өзіміз. Жаным сөйлесіп алдық. Енді біз бәрібір қыз баламыз ғой. Көзімді ашқалы қалада өскенмін да. Ауылға бірақ тойларға барам, бірақ атқа мініп жана мың ұйықтасам да жаңағыны шиқарым боқ тазалаймын ойламаппын да. Жарып алдым, ол да қызық болды. Ана қамырымды иледім, ана үш-бүрішті болып қалды. Ол да қызық болды. Бірақ мен үйреніп алдым. Аягөзге рахмет, Жанботаға рахмет. Мен орысшала өскенмін, ата әженің қолында өспегенмін, ондай дәстүрлерді былай көріп жүргенмін, бірақ білмеймін десек болады. Сондықтан мен үшін бұл бағдарламада өз-өзімді көрсету кішкене қиынға соқты. Бір-екі бағдарламада жылап қалғаным да болды. Неге? Өйткені үлгере алмай жаттым, істей алмай жаттым. Маған өкпе болды да, өз-өзіме неге мен оны істей алмаймын деген сияқты. Сондай намысым жібермей, сондай жылап қалдым, мамаға звондап, сондай кездер болды. Біз енді осы 6 қыз келіндікке сақада саймыз. Бәрекелді. Мен мысалға өз басым ауылда тұруға қазір бейімделіп қалдың кәдімгі. Бейімделіп тұратын да шығармын, бәлкім, егерде ағаш үй салып па? Күйеуге шығып кетсең күйеуге шығып ауылға дайынмын. Сөзіңде тұрасың ба? Қайдам. Тұрамын. На самом деле, когда я сюда собиралась, я была вообще другим человеком. Я видела людей, вот наших друзей, другим человеком. В этом проекте я приобрела любовь, приобрела друзей, любовь, дружескую любовь. Я узнала много вещей, которые я никогда не знала, никогда не делала. Я не знала свои традиции, я никогда не ценила то, что у нас есть в нашей земле. Сейчас я это все знаю, я понимаю, что до какой степени мы богаты, и до какой степени мы можем из ничего сделать что-то. И я на самом деле приобрела друзей. Я прям искренне рада. Нам не нужно было телефонов, нам не нужно было каких-либо определенных там, не знаю, заведений, чтобы вместе сидеть. Нам было весело. Даже сидя на топчане, нам было весело. И я, на самом деле, что туда собиралась, не знаю ни о чем. Я не знала, какие люди будут рядом. Ну, спасибо вам всем. Сендерге үлкен рахмет. Осы бағдарламадан бір ойды өзіме қатты түйдім. Жалпы біз айтамыз ғой, бәріміз мен жанымдағы достарымды айтады, ой, мен адам тани білем деп. Сырт көзге, сөйлеген сөзге, онымен бір күн сөйлесіп қалса да, андай деп өзінің ойын айтады. Адамының жан дүниесін ешкім тани білмейтін. Білмеймін, үлкен кісілер, бақсылар бірдеңелер болатын шығар, бірақ үлкен кісілерді, ой, ананың ана баласы андай дегенде, мен енді оған сенбейтін болдым. Адам күнде өзгереді. Мысалға, мен бірінші рет Илайды көрген кезде, мысалы, мен оны ұнаттым және керек. Қазір осы команда ең жақын досым, сырласым да менің Илай. Мен оның жан дүниесіне үңілдім. Ол жан дүниесін біреу саған ашып айтпаса, сен ешқашан да адам тани алмайды екенсің. Өйткені адамның көңіл күйі деген сан түрлі бекер айтпайды ғой. Сондықтан да мен осы бағдарламадан ешқашан да біреуді сырттан кекетіп, жамандап, немесе бір жазып атқан адамдар болады ғой бізге, артық комментария жазып атқан. Сіздер ең бірінші комментария жазбас бұрын, ол адамның орнына өздеріңді қойып, ол адамның ішіне санасына түсінуге тырысу керек. Бір пікір білдірмес бұрын. Телефонды басында албаған кезде мен кәдімгі жындандым да, неге алба телефонды, дұрыс емес қой деп. Бұл кісілердің жеткізейін дегені, телефон болмағаннан кейін біздің ара қатынасымыз өте жақындай түсті, иә? Телефон болмағаннан кейін біз әңгіме айта береміз бір-бірімізге. Отырамыз. Сен өткен өміріңде не болды? Әркім өзің бір қиыншылық бастасақ, бәрі қиыншылығын айтады. Солай да бір жақсылық болса, бәрі жақсылық айтады. Телефонның жақсы да жаман жағы бар екенін түсіндім осыны керек. Ерзат, бір сұрақ қоя кетейінші. Осы жоба барысында көрермендеріміз де, қатысушылар да, біз де Аягөз екеуіңді жұп ретінде көргіміз келді. Жұп сияқты болғандайсыңдар. Араларыңда шынайы сезім бар ма? Соны айтшы. Жалпы, соның нүктесін қояйын онда.
біз енді жақсы сөйлесеміз, бір-бірімізді түсінеміз, бірақ арамызда ара қатынас бар ма, жоқ па, ол құпия түрде екеуміздің арамызда ғана қала берсін. Аягөз, сен не ойлайсың бұл жайлы? Аягөз, өзің не айтасың? Ерзатқа менің көңілім түсті қой сойғанда. Мен бірінші рет жігіттер негізі көңілінен шығуға тырысады көбіне, бірақ адамгершілікпен олай қадам жасамайды да. Ерзаттың адамгершілігіне, өзінің командасы бола тұра, біздің командамызға жаны ашып, көмектескісі келіп, сөйтіп тұрған іс-қимылдарына ғашық болдым. Өте жақсы жігіт. Осындай болса екен жігіттер, қыздарды тек гүл шоқпен қызықтырмай-ақ, қой сойып қызықтырды. Қабдол, сені жанкүйерлерің, көрермендеріміз басқа қырыңнан тани алды ма? Көрсеттің бе сен өзіңнің шынайы бейнеңді? Мен осы жобаға келген кезде шыны керек бірінші бағдарламада мен кеткім келді. Жігіттер, қыздар кәдімгідей кішкене ұнамай қалды. Неге келдім деп. Аягөзден басқасы десеші? Аягөзбен сөйлесіп, тек қана Аягөз екеуміз бір-бірімізді жақсы танимыз. Ешкім таныған жоқпын. Былай сырттай танимыз да, іштей сөйлескен жоқпыз. Білмеймін неге. Салтанаттан қорқатын болдым да кәдімгі. Ама айқай шығаратын. Сөйтіп мен кеткім келді бірінші бағдарламада. Бірақ бірінші бағдарламада жеңдік біз. Кішкене андай мотивация болды. Талады екен біз. Сосын екінші бағдарлама сөйтіп төртінші бағдарламаларда кішкене үйрене бастадым. Әңгіме соғып бастадым. Дос уже. Қарсылас командамен дос бола бастадым. Соны үйрендім. Біздер тек андай үйреніп қалғанбыз ғой, тек өзіміздің командамызбен дос болып жүре береміз. Қарсылас командаға мән бермейміз андай көбінесе. Сен бір қазақ үйде тұрсың. Сөйтіп қарсылас командамен дос болып, содан кейін барып, қазір шыны керек мен ең басты маған қазір бағдарламада біз қай команда жеңсе де самый главный маған достық болып тұр. Достығымыз ажырамай осылай бір 12-міз болса, сол 12-міз 12 жылдан кейін осылай дос болып жүре берекші дейтін. Сондай болып тұр маған. Жеңіс маңызды емес, бізге достық маңызды. Мен өзім осы жобаға менің балам туылғаннан кейін мен оны бір-ақ күн көрдім да, осы жерге келдім. Бірінші 4-5 күн өзімде үлкен сағыныш болды да, бірақ осы бәрімен бауырласқаннан кейін, ну, не знаю, мне что-то дало такое, то что да, вот прям былай размягчать етті так кішкене. Марселен, осы жобада сен қызбалыққа көп салындың. Қызбалыққа көп салындың. Ашуланың, менімен ерегістің былай айтқанда. Сендер қалды екен жабылған маған. Марселен, осы мінезің өмірде саған қиындық туғызбай ма? Жоқ, мен негізі мінезім ондай емес. Менің мінезім жүретін ол әрқашан дос болайық, ешкіммен қырылмайық. Негізі Марселен, вообще басқаша адам. Бірақ сайыс кезінде шынымен де бағына Ерзат айтқандай ол кетіп қалды да, байқамай. Негізі Қабдол екеуміз бұрыннан бері танимыз, қатты жақын араласпасақ та да. Сонымен келіп күресеміз әлі біз онымен. Команда үшін кетіп қалады, болады ондай. Бірақ солай болып қалды. Мен өкінбеймін, ол да бір қызық. Илай, сұрағымды дұрыс түсінесің деп ойлаймын. Өткен сұхбатта қыздарға арналған байқауға қатысқаннан кейін көпшіліктің саған деген көзқарасы өзгерді деп едің. Бұл жоба барысында өзіңнің нағыз ер азамат екеніңді, ол тек образ болғанын дәлелдей алдым деп ойлайсың ба? Шын айтсам, Алма ханым, осы мен іс-әрекетім, бейнем, ол мені адам ретінде көрсетпейді. Осы жерде қанша адам бар, соншама пікір бар. Мен қандай болдым, сондай қалдым. Мен шоу жасап, басқа актер болып еткім келген жоқ. Сондықтан мен қалдым. Қандай Илай бар, сондай бар. Жақсы көресіңдер ма мені, жақсы көрмейсіңдер ма? Мен осындай қаламын. Диана, қателеспесем, сіз үйдің жалғыз баласыз, е? Сізге көпшілікпен тұру ұнады ма? Шыны керек, мен үйде жалғызбын. Оны үйдегілер жұмыста. Мен өзімен өзім өскен баламын. Менің ортамда, достарымда кішкене көп дос, былай, досты да таңдап қалғам. 2-3 досым бар, болды, көп адаммен сырласпаймын, өзімнің жүрегіме жақындата бермеймін адамдарды. Сондықтан да басында шыны керек қиын болды маған. Топырлаған адам, 12 адам.
кішкене араласу қиын болды. Бірақ қазір бір үйдің баласындай мен қазір қимай отырмын. Қазір үйге барғанда қалай болады деп, не істеймін деп. Үйдегілер жұмысқа кетіп қалады, мен үйде жалғызбын. Мен негізі бауыр ініні, сіңілді аңсап өскен, сол жетіспеген маған негізінен. Бұл жерде мен аға таптым, жаңағыдай құрбылар таптым. Жеңіс, саған енді сауалды қазақша қойып, қазақша жауап алсам деймін негізі. Осы жобаға келгендегі басты мақсатың енді ауылдың тұрмыс тіршілігімен, салт дәстүрімізбен, әдет ғұрпымызбен жақынырақ танысып, сондай-ақ ең бастысы тіл үйрену болды ғой. Қандай жаңалықтарымен қуантасың? Осы мақсатыңа жеттің бе? Жоқ, жеткен жоқпын. Өткені өкінішке орай. Көп уақыт керек болады, мен ойымша. Өткені мен жарысқа дейін, бұл жобадан дейін, кейін, да, получается. Кейін мен қазақ тіліне курсқа бардым, сабақ алдым, бірақ маған өте қиын болды. Өткені мен тілім жақсы сөйлемейді, да, ұялады. Бейімделмеген. Вот я вот такие слова длинные. Я жеткізе алмаймын, да. И осы жобаға келіп, мен өзім тілімді өте жақсы көрдім. Өйткені мен қазақпын, қазір намысына өте, жүрегі қазақ, намысына өте қатты тиет. Өйткені мен 30 жастамын, балалар бар. Сол үшін мне нужно давать правильное воспитание. Дұрыс тәрбие беру керек. Өзің үлгі бола білуің керек алдымен. Я никогда в жизни не думал, что мне всегда отец говорил, надо разговаривать на казахском. И я никогда в жизни не думал, что меня приведет программа сюда, чтобы я выучил казахский язык. Да? Мое незнание моего родного языка привело меня сюда. И я даже в жизни не мог бы даже об этом подумать, на самом деле. И я очень благодарен этой программе, что кто-то придумал такое шоу, да. Я вообще не смотрю телевизор, на самом деле. И как-то один раз в YouTube я видел, когда вот есть же разные шоу, да, и в одной передаче там плачут. Вообще я не чувствительный такой человек. Я нормальный мужик, да, я не сентиментальный в целом. Да? Но когда в одной из программ апам келді ғой, екі апа келді ғой. Олар домбыра ойнаған кезде, я же расплакался. Я не мог себя сдержать. И действительно думаешь, ну как я мог судить того человека, который плачет на программе, когда ты сам оказался же в этой ситуации, да, и просто отдался чувствам. И на тот момент мне было очень, как бы и стыдно, и не стыдно, но я вытащил свое, да, то, что у меня сидело, я, получилось так. Дегенмен біраз жетістігің бар екен. Бірақ осы жоба аяқталған соң сен қазақ тілін үйренуді тоқтатпайсың ғой? Жоқ, әрине тоқтатпаймын. Келесі кездескенімізде таза қазақша сөйлейсің деген үміттемін. Мен қазақтар бір мақалы бар ғой. Көш жүре түзеледі. Көш жүре түзеледі. Я действительно полюбил язык, я очень полюбил. Я полюбил домбру, я полюбил всех людей, которые здесь присутствуют. Хоть они каждый индивидуальный, да, у каждого свой характер. Я не принимаю сразу, я никого не знаю. Вот здесь кто-то, может быть, кого-то... Я пришел, когда я никого не знал, и я не могу вот так вот сразу раскрыться, да, там. Я в себе, у меня есть свой круг общения. И мне сложнее от того, что все на казахском разговаривают. Даже вот русский разговаривает на казахском, даже он Марсель разговаривает на казахском, даже он Илай разговаривает на казахском. И ты не знаешь, кому подойти, как бы, что там, пообщаемся, может, там, что-нибудь на русском, да? И ты слушаешь, әрқашан қазақ тілінде сөйлейтін адамдар, да, тыңдайсың. И это мне очень нравится, потому что они өнер адамдар, да? Өйткені олардың тілі таза. Никакого матерного слова нету. И мне нравится, как они поют. Я себя чувствую таким, знаете, неполноценным, когда все поют, все
все на казахском что-то поют, и у меня столько пробелов, которые нужно восполнять. Как говорится, учиться, учиться, учиться. У меня есть мой устазым, менің устазым бар, ол мені домбырамен үйреніп. Домбыраға үйретті. Домбыраға еще Үйретті, үйреніп, еще чуть-чуть там только. Тапып берсе, Чуть-чуть брызги. Болса да, иә, Қатты никогда в жизни я не трогал домбыру. Никогда не қатты играл. бағаламаңыздар енді. Бірінші рет домбыра ұстап үйренгені енді ал кеттік. Ал кеттік. Ты как гитара держишь. Тамаша. Қыздар, жігіттер, өткен сұхбатта әнұран жазып жатырмыз деген едіңіздер. Кішкене қайырмасын айтқандай болдыңыз. Толық нұсқасын ести аламыз ба? Дайын болып қалды ма қалай? Иә, дайын болып қалды. Біз Салтанат екеуміз Салтанат сөзін жазды. Мен әнін жаздым. Балалармен бірігіп отырып жаздық. Балаларға ұнаған сияқты. Бүгін кешке жақын айтып көрсек қалай болады, қыздар, жігіттер? Барлықтарыңызға бөліп берсем сөзді. Екі-үш түрі өзі варианттары болады. Негізі өнерде солай ғой, бір өлең шығардың алдында әр қайсымыз бір ой тастап, былай айтып көреміз, былай айтып көреміз. Басында Ерзаттың жаңағындай мелодиясымен шықты. Негізінде кішкене жастардың стилінде. Баяғысынан түшірді, мен төмен кеттім да өзі. Байланыс аясынан түшірді дедің. Потом оның Диана келді, әдемілеп байланыс аясынан түшірді. Мелодичный қылып алып келді оны, иә. Бұл енді творческий процесс негізінде. Енді бұйырса сол біткен вариантын енді айтып береміз әдемілеп. Сөзінде бітіріп қойдық. Бәрекелді қыздар, жігіттер, көп рахмет. Бір әдемі сұхбат болды деп ойлаймын. Сіздер дайындықты бастай беріңіздер. Жеңімпаз топты анықтайтын сәт алыс емес. Сол себепті қорытынды кеште кездескенше. Әрі қарай көретіндеріңіз. Әр топ намысты қолдан бермеу үшін күресті. Қазір қай топтың жеңіліп, қай топтың жеңіске жеткенін білетін боламыз. Келдік біз қаладан, төліңіз саладан, қосылып басымыз себеп болып арнадан. Дәстүрлік ғұрпымыз, ұрпақ ұлы жұртымыз, сегіз қырлы бір сылы, намысшыл қосылымыз. Болса да қиындық, төсініп сыйғырдық, бір үйдің баласындай бір болдық. 5, 6, 7, 8. Байланыс аясынан тыс жерде, Сайын жолдар бар одан әлемге. Келдік біз қаладан, келдік біз қаладан, түрлі саладан, қосылып басымыз себеп болып арнадан. Біздің ғұрпымыз, ұрпақ ұлы жұртымыз, сегіз қырлы бір сырлы, намысшыл ұлымыз. Болса да қиындық, түсініп сыйғырдық, бір үйдің баласында бір болдық. Байланыс аясынан тыс жерде, Байланыс аясынан тыс жерде,
Құрметті көрермен, сіздер Қазақ ТВ арнасынан байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуын тамашалап отырсыздар. Олжас, осымен жобамызды қорытындылайтын сәт келіп жетті. 12 қатысушы реалити шоу аясында халқымыздың салт дәстүрімен, әдет ғұрпымен тереңірек танысып, танымдық ақпарат жинады. Байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуына қатысқан қыз жігіттердің басты мақсаты атадан балаға мирас болып қалған асыл мұрамыздың қадір қасиетін ұғыну, санасына сіңіру. Телефон гаджетсіз өмір сүре алмайтын заманда қатысушыларымыз байланыс аясынан тыс жерде болып, түрлі тапсырмалардан өтіп, ұялы байланыссыз өмір сүрді. Иә, дәстүр сабағынан білім алу біздің қыз жігіттерге оңай болған жоқ. Олар күніне тек ұтқан командаға 1 сағатқа ғана берілетін интернет байланысы үшін тартысқа түсті. Дода десе, делебесі қозбайтын қазақ жоқ. Байланыс аясынан тыс жерде жобасы сайыс болған соң, қатысушыларымыз да бар күшін салды. Әр топ намысты қолдан бермеу үшін күресті. Қазір қай топтың жеңіліп, қай топтың жеңіске жеткенін білетін боламыз. Әр топта жеңіске деген үмітте басым, күдікте жоқ емес. Олай болса, Алма қатысушыларымызды сахна төріне шақырайық. Заман достар тобы. Топ басшысы Али Султан Сымыкин, әнші, актер. Жеңіс Мақашев, хореограф. Қабдол Тілеков, жайдарманшы. Аяна Габдулина, журналист, телерадио жүргізуші. Аягөз Оразгалиева, жайдарманшы, актриса. Салтанат Құдайберген, актриса. Және Төңкер тобы. Топ басшысы Ерзат Рамазанов, Алашұлы тобының мүшесі, әнші. Илай Дягилев, дизайнер, модель. Марселен Камате, шоумен. Гүлмира Ізбасханова, әнші, блогер. Диана Исмаил, әнші, композитор. Және Жамбота Қойлыбаева, балерина. Құрметті қыздар, жігіттер, енді жеңімпаз топты анықтамас бұрын, алғашқы сайыстан бастап соңғы сайысқа дейінгі ұпайларыңызды еске түсірейік. Сонымен, киіз үй тігу, заман достар 115, Төңкер 103. Ошақ салып бауырсақ пісіру, заман достар 56, Төңкер 56. Садақ ату, заман достар 81, Төңкер 102. Қой сойып, ішек қарын тазалап, табақ тарту, заман достар 59, Төңкер 71. Асарлатып кірпіш құю, заман достар 111, Төңкер 110. Бие сау. Қыздар, жігіттер, енді естеріңізде болса, бұл сайыста жеңімпаз топты сауылған саумалдың мөлшеріне қарай анықтаған болатынбыз. Заман достар тобы 1 литр саумал сауды, Төңкер тобы 1,5 литр саумал салған еді. Соған қарай заман достар тобына 10 ұпай, Төңкер тобына 15 ұпай берілді. Әрі қарай асарлатып шөп жинау, заман достар 87, Төңкер 87. Ат тағалау, 5-ке бала бөлеу, заман достар 53, Төңкер 43. Өнер сайысы, заман достар 86, Төңкер 86. Қой қырқу, құрақ құрап, тоқыма тоқу, заман достар 59, Төңкер 56. Асарлатып үй салу, заман достар 58, Төңкер 59. Әділ қазылардың берген ұпайлары осы болатын. Шешуші сәт, заман достар тобы. 775 ұпай жинады. Жақсы, әдем.
Төнкер тобы 788 ұпаймен жеңіске жетті. Құттықтаймыз. Мінекей құрметті көрермен, жеңімпаз топ анықталды. Төнкер тобы бұл жобада оза шапты. Ендеше жеңімпаз топ мүшелеріне ұйымдастырушылардың арнайы дайындаған сыйлықтарын табыстауға рұқсат етіңіздер. Құттықтаймыз, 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 құттықтаймыз. Мадақтама. Хабар агенттігі Қазақ ТВ телеарнасының эфирінен көрсетілетін байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуына қатысып, жеңімпаз атанған үшін Рамазанов Ерзат марапатталады. Ерзат, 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 Ерзат. Дәл осы мәтінмен барлық жеңімпаз топ мүшелеріне мадақтама қағазын табыстауға рұқсат етіңіздер. Жеңілген заман достар тобыда керемет ұжымдық бірлік көрсетті. Сіздерді арнайы алғыс хатпен марапаттағымыз келеді. Ду-қол шапалақтарыңызбен. Заман достар, заман достар, заман достар, заман достар. Баршаларыңызды құттықтаймыз. Сондай-ақ шығармашылық ұжымның жеңімпаздарға арнайы дайындаған сыйлықтарын табыстауға рұқсат етіңіздер. Осы жерде топ басшысы Ерзат, өзіңе сұрақ қойғым келеді. Жоба басталған кезде жеңіске жетеміз деген сенім болды ма? Кез келген ойын басталған кезде күдікте болады, сенімде болады, ол 50-50 болды. Бұл жерде ешкім жеңілген жоқ. Бұл жерде біздің достық жеңді. Достық жасасын. Бәрекелді. Және де өздерінің осы жерде жігіттер келісіп отырып, өзіміздің әппек қарындастарымызға бізге ұсынылған сыйлықты табыс еткіміз керек. Замандастар тобына. Бәрекелді. Гүл. Жарайсыздар, жігіттер. Ребята, я просто хотела поделиться своим подарком. У меня есть друг, у него родился сын. Дочка, да? Марсель. Дочка. Я бы хотела выручить свой подарок ему, потому что он сделал благое дело, подарил девочкам, а я хочу подарить ему, чтобы он пустыми руками не возвращался домой, а обрадовал свою жену. Давайте похлопаем. Бәрекелді. Құттықтаймыз. Келесі сұрақты екінші топтың топ басшысы Али Сұлтанға қойғым келіп тұр. Сіздің тобыңыз енді жеңіске жетпеді. Достығымыз арта берсін, достығымыз жарыса берсін. Қазақстан жерінде баянды өмір сүріңіздер. Рахмет сіздерге. Шығармашылық топтың атынан өздеріңізге алғысымызды білдіреміз. Өнерлеріңіз өрге жүзсін, алар асуларыңыз бен бағындырар белестеріңіз көп болсын. Рахмет. Сізге. Сондай-ақ құрметті көрермен, осы жобаның алғашқы санында біз уәде еткендей, соңғы бағдарламамызда қатысушыларымызға ұялы телефондарын табыстаймыз. Қанекей ұйымдастырушылар. Жарайсыздар. Бір сағатқа емес енді. Енді қоштаспайсыңдар. Ұялы телефондарыңыз сағынып қалған боларсыздар. Ендеше әдемі кешімізді әсем әнмен жалғастырайық. Сахна төріне Алатау серілерін шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Елім дегендер қамын жегендер адал өмір намысы қайнағандар ел үшін ар үшін қайратын қайрағандар қазақтың бағы үшін сақтан алашын
балалар тою үшінде тонында арын сатқан қолданған санасы ел мен жер бізге аманат алаштың баласы рухың кешегі қайда қазағым қайда барасың мұңын сен жатсам тұрсам жанымның ардағы бауырлық бірлігінде бағыңның орнауы деп едім жемен жеріңе дәруім болсам деп едім қуатты қуатты шыңына қонса ерлер қырандай мұратты күндер өтер жылдар жетеді бәрі кетеді жалынды жырым қалар жанымды тербеген алдаспан айбарлы жыр жауыңа сермеген қазақ елім сүйеніш тасқарын қайсар қалпыңнан айныма мұң арта бер айбарлы асқарым жауыңа мұң арта бер серпілсін аспаның серпіліп көк аспанның сергісін санасы ел мен жер бізге аманат алаштың баласы ел мен жер бізге аманат алаштың баласы ел мен жер бізге аманат алаштың баласы көп рахмет. Келесі болып өнер көрсететін Алашұлы тобы қарсы алыңыздар! Білегімен жүрегін қатар ұстап, ар намысын жалаудай желбіреткен қазақтың атпалдай азаматтары әрқашан аман болсын. Айғай-шу естілмей қолымыз жоғар кеткенге. Төңкер замандастар қайдамыз қатыра. Шу! Өзгелерден дара туған өр намыстан жаратылған Бабасының батырлығы хан мен бойға таратылған Сіздер қайда бұл? Қастерлі алашымның қорғаймын бар асылын намысын қолдан бермес қазақтың баласымын қастерлі алашымның қорғаймын бар асылын намысын қолдан бермес жүрекпен намыс туын желбіреткен белдескеннің белін үзіп егескенін еңіреткен алатаудай алашымнан қайтпас қайсар баласымын қастерлі алашымның қорғаймын бар асылын намысын қолдан берме
Әрбір басталған істің әдемі соңы болады. Осы жобада жүріп, ұлтымызға, әсіресе ұлттық құндылығымызға деген махаббатымыз артты. Білмегенді үйрендік, көзбен көрдік, көңілге түйдік. О замандас, соларға бір қараңыз. Әр кірпіші, әр тасы бір құраңыз. Өлгендерді тірілтіп, өмірлетіп, өшкендерді жағатын. Бір ғана біз деп. Жырлаған Жұбан Молдағалиев ақынның ойына алып қосарымыз жоқ. Өткенді болашаққа жеткізетін алтын көпір жастар болу керек. Жастарымыз жалынды, ұлтымыз тамырлы бола берсін. Әр қазаққа көлдей көңіл, өзендей өмір тілейміз. Жүректен жылулық, көзден нұр кетпесін. Ұлттық құндылығымыз ұлықталып, кемтігіміз тола берсін ағайын. Осымен байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуы өз мәресіне жетті. Назарларыңызға байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуының әнұранын ұсынамыз. Орындайтын жоба қатысушылары. Заман достар, төңкер! Біз қаладан, түрлі өнер саладан, қосылып басымыз, себеп болып арнадан. Дәстүрден құрбымыз, ұрпақ ұлы жұртымыз, сегіз қырлы бір сырлы, намысшыл қыз ұлыңыз. Болса да қиындық, төзініп сыйғырдық, бір үйдің баласындай бәрі болды. Байланыс аясынан тыс жерде, тыс жерде, тыс жерде.